бақыттың кілті. Сегіз жыл бойы бұл кітап оның басында болды. Ол сегіз жыл бойы осы кітап туралы күн сайын ойлады. Жоқ, әдебиет немесе психология саласында төңкеріс жасауды көздеген жоқ. Тек ұзақ жылдар бойы не нәрсе мазалап келген туралы жазбақ болды. Бірақ кейінге шегере берді. Шамамен 10 жыл бұрын ол өміріне бақыт сыйлаған әйелмен кездесті. Ол әйелін тастауды ойлаған жоқ, тек аз уақыт болса да жай ғана бақытқа бөленгісі келді. Бірақ бұл бұйырмады. Бәрін 41-ші жылдың маусымы өзгертті. Қайдан тауып, қайдан жоғалтқанды ешқашан білмейсің. Будут те счастливые дни, егер күте білсең, үйдің шаруаларын еңсеріп, басқа істеріңді тындыра білсең, сол бір бақытты күндер орнайды. Үйдегі әйел, күйеуінің үйде зайыбы жүргенін сезіну үшін емес, шығармашылығын жалғастыру үшін де бар жағдайды жасайды. Ол басты шығармасын жазуды Алматыда бастады. Главное произведение своей жизни он, в общем-то, начал писать в Алмате. Басты шығармасы осында жазылды. Соңғы махаббатында осында кездестірді. Оның өмірін өзгерткен оқиға да осында, Алматыда болды. Бірінші бөлім. Құдай берген қала. Бұл дәл сол кезең бе? Иә, Зощенко алғаш қайда осында Ленинградта тіпті оның әскери комиссариатқа барып, майданға өз еркімен жіберуге өтініш жазғаны да мәлім. Бірақ оны әскери қызметке жарамсыз деп тапты. Бірінші дүниежүзілік соғыс, газды шабуыл, ипритпен улау осының нәтижесінде жүрекке ақау түскен. Азаматтық соғыс, аш құршақ жүру, асқазанды зақымдады. Бұйрық шығарып, эвакуацияға жөнелтті. Әйелімен 20 жасар ұлы Ленинградта қалды. Ташкентіне Алматыны ұсынған еді. Қытаймен шекарадағы Голливудты таңдап алды. Мен өзіммен бірге ауыр 20 дәптерді алдым. Калинкормен түптелген жерін жыртып алдым. Бірақ олар ұшаққа рұқсат етілетін 12 елден төмен, шамамен 8 ел тартты. Кейде бұл қоқыстардың орнына жылы шалбарымен ауыстырып кетін етік алуым керек деп ызаланған сәттерімде болды. Бүгінде Құдай берген Алматы қаласына қара жыртық портфеліммен қол жазбаларымды алып келдім. Құдай берген шаһар мені жылы шыраймен қарсы алды. Бұл құтқонған қала деп жазды Михаил Михайлович Лидия Чаловаға. Михаил Зощенко Мосфильм киностудиясының сценарий бөлімінің қызметкері ретінде қабылданды. Ол режиссер Григорий Александров үшін «Үзілген жапырақтар» сценарийін жазды. 42-ші жылы сол кезде Алматыда болған Юрий Завадский театры үшін пьесалар жазды. Бірақ өкінішке қарай сценарий да пьеса да сахналанбады. Есесіне концерттерді табысқа кенелді. Мына кадрлар Алматыдағы нөмірі 28-ші мектепте ашылған госпитальде Зощенко өнер көрсетіп жатқан сәтте түсірілген. Ол бірде жараланған сарбаздарға өзінің әңгімелерін оқып берді. Госпиталь дәлізінде орын қалдырмаған тыңдармандар ризалықпен езу тартты. Кенет госпиталь бастығы Зощенконың әңгімесін бөлді. Кешірім сұрай отырып, жараланғандарға былай күлу зиянды деп түсіндірді. Біраз уақыт кеңестер үйде батылатын киногерлерге арналған қонақ үйде тұрды. Ғимарат осы жерде, Қабанбай батыр мен Абылай хан даңғылдарының қиылысында. Онда үй тар, өздері аш, бірақ тату болатын. Алматыда бір-біріне мейірімді болатын. Қонақ үйде әдетте бір-бірінің бөлмесіне кіріп жүре беретін. Мен де Каплер, Зощенко, Барнет және Рима Кармен тұратын бөлмелерге кірдім. Зощенко бізге балашатын, оның өзінің тәсілі болатын. Ол көріп келден оның құпияларын сұрап алатын, өзі сондай салмақты мұңды болатын, есімде де солай қалыпты. Әкем оны жақсы білетінін, оның әрдайым ойы жинақы, қабағы, түнеріңкі, жүретінін және тұйық болғанын айтатын. Бүгінгі таңда сол бір уақыттан ештеңе қалмаған, бұрынғы қонақ үйдің орны жасыл желекпен көмкерілген. Бұл уақытта Зощенконың отбасы Оқшаудағы Ленинградта қалған еді. Бірақ оларды алып кетемін деп үміттенетін. Міне мысалы жедел хат, шұғыл, Ленинград Грибоедов каналы. Мәскеу одағынан көмек немесе көшіруді сұрадым. Тезірек бітіреді. Сүйдім, Михаил.
Бірақ отбас келмеді. Зушенко қонақ үйде ұзақ тұрмады, жұмыс істей алмады, адамдар тым көп. Пәтер жалдап көшіп кетті. Оның қайда кеткен ешкім біраз уақытқа дейін білмеді. Мирета Шагинян приехала. И, значит, ну, все известные вроде как вот здесь. Мариетта Шагинян келді, танымал тұлғалардың барлығы осында секілді еді. Ол болса, Зушенконы сұрады, ешкім білмейді. Зушенконың жоқ екені сонда ғана мәлім болды. Ол қала сыртында баспана жалдапты. Бірақ оны тез тауып алды, жылындырды, бірден талон берді, баспана да табыла кетті. Ол өте қарапайым адам болатын, ешқашан шағымданған емес, артық сөзде айтқан емес. Он был очень скромный человек, он никогда не жаловался, не говорил ничего. Өзбек көшесі 136 үшінші пәтер. Бүгінде Сейфуллин даңғылы, үй сақталмапты. Үйіне кіргізген отбасының қонақжайлығы туралы жақсы пікірлер қалыпты. Ұмытбай Балқашев, Алматы жоғарғы оқу орындарының бірінің ұстазы, Мәскеуге жұмысқа шақырылды. Сондықтан ол бөлмесін, өзінің кабинетін жалға бермек болады. Осылайша, Зощенконың жолы болып, осы бөлмеге көшіп келеді. Тақта, кітап сүрелері және жайғана үстел. Бұл бақыт кілті жатқан шағын ғана бөлме тұғын. Оның басты кітабының қол жазбалары осылай аталатын. Екінші бөлім. Бақыттың бөлшегі. Ол әрине өзінің бағасын білді. Табысқа кенелді, даңққа бөленді, ақшадан тарықпады. Әйелдердің құрметін көрді, мемлекетте оны мойындады. Басында осылай еді, бірақ бәрі өте шықты. Ақша түгесілді, қадір кете бастады, отбасынан да береке қашты. Михаил Михайлович очередной раз пришел получать гонорар. Михаил Михайлович әдеттегіде қаламақы алуға келгенде, ақша беретін қыз оны танымай қалып, аты жөнін сұрады. Ол үшін 30-шы жылдардың басында Ленинградта Зушенконы білмейтін, танымайтын жан жоқ сияқты көрінетін. Сол кезде бұл Зушенко ғой деп артынан сыбырлап жатты. Сонда олар алғаш рет кездескен. Зашептали, что ну как же, это же Зушенко. Вот, тогда вот они впервые встретились. Дәлізде пальтосының алдын ашып Михаил Михайлович келе жатыр. Жеңі түрілген қолымен мылтық дөмі секілді қалың тікенді ананас ұстап алған. Алыстан қарағанда таспақаға ұқсайды, ол мұны аға техникалық редакторы қауіпті әйел Лидочка Чаловаға апара жатқанын бәрі білетін. Зушенко адам қалыптасқан өмір салтын бұзбау тиіс деп айтатын. Ол осы қағидан ұстады. Бірақ қалыптасқан жағдайдың бір сәтте күл талқан шықты. Ертеңгі күнді көру-көрмеу екіталай болатын уақыт келді. Адамдар бұл жерде бірдеңе жасау үшін емес, өмір сүруге талпынды. Мұны соңғы мүмкіндіктей қабылдады. Эвакуацияға рұқсат алу оңай болмайтын. Зушенко қоршауда қалған Ленинградтан Алматыға әйелін емес Лидия Чалованы. Оны отбасымен, сіңілісі, шешесі және дүниесігін енді ашқан жиенмен бірге алдыртты. Оның барлық құжаттарына Алматыда қол қойылған. Олардың арасында Чалова оның хатшысы екенін растайтынын да қағаз бар. Чалова қандай да бір карточка алу үшін оны әйелім деп көрсеткен. Әрине, ол Чалованың отбасын құтқарып қалды. Дегенмен өзінің жағдайы мәз емес еді. Әйел Вера Владимировна қоршаудағы қалада қалған болатын. Осы бір жасқаншақ, ұялшақ адам қанша аш құрсақ жүрсе де, ешкімге барбалақан жаймаған. Бірақ бұл жолы махаббат үшін қажетті мекемелердің табалдырығын тоздырды. Өзі сүйетін әйелдің жанында қалу үшін ештеңеден тайсалмады.
голодный. А тут он вот ради любви пошел по инстанциям. Пошел для того, чтобы хоть какое-то время, так сказать, жизни провести вместе с той женщиной, которую он любит. Алматы вокзалында Зощенконы көргенде өз көзіме өзім сенбедім. Мен дистрофиктерді Ленинградта көрдім. Өзім де дистрофик болдым. Бірақ осы жерде соғы жүріп жатқан майданнан жырақта адамның осындай азып тозуын көру мүмкін емес. Ол 400 грамм нан алатынын, жартысын жеп, жартысын жарты литр сүппен жуашыққа айырбастайтынын айтты. Күндіз ғарацион. Лидия Чалова барған студияда Зощенконың талон алмайтын ешкім білмеген. Дәрігер дистрофияны анықтады. Лидияның талпынысының арқасында жазушы қосымша тамақ алатын болды. Аман қалды. Алматы Құдай берген қала. Постоянно пишет в Ленинград жене. Ленинградтағы әйеліне үнемі хат жазып тұрды. Ақша салды, солардың жағдайына алаңдады. Чалова да бұдан хабардар болатын. Ең ауыр әскери уақыт болса да, бұл бақыттың кішкентай ғана бір бөлігі іспеттеседі. Какого-то счастья, хотя, казалось бы, самое тяжелое, трудное военное время. Лидия терезеден іле Алатау көрінеді және бақытқа апаратын кілт. Ол өзін титықтатты. Басты жұмысын атқара жүріп, Чалованы еске алды. Зощенко еңбегін жазып бітірді. Бірақ бақыттың кілті бір жерде жоғалып қалды. Үшінші бөлім. Таң алдында. 46-шы жылы шақырту алып, жолға шықты. Бірақ қайтып ораламын деп үміттенді. Алайда Алматыға тұрақсыз, алдамшы, баянсыз болса да сол бір күйге орала алмады. Бақытқа кенелмеді. Өзіміздің тыныш көшемен жүріп өткім келеді. Сенімен бірге өзен жанындағы тастарда отырғым келеді. Алмаларды жейміз, өзімен бірге көп ақша алып келемін. Лидушенко, денсаулығың мықты, қайғысыз бол, бәрі жақсы болады. Басқа біреумен көңіл жарастырмасың деп үміттенем. Ол кітабының бірінші тарауын басып шығарды. Мысқалшыл Зощенко үшін бұл нағыз табыс болатын. Бақыт дегеніміз не тәйірі, қайғы мен торығу қайдан пайда болады. Одан құтылуға жетпе. Таң сәріде. Так. Дәл осылай өзі туралы аяусыз ашық ешкім жазбаған. Соңғы тараулар баспаға жіберілмеді, есесіне әшкерелеу мақалалары жарық көрді. Ал 46-шы жылы Ждановтың әйгілі баяндамасы пайда болды. Алматыда қопсытты, көргенсіз, жексүрін түкке тұрғысыз кітап өзінің жұмысқа арам ойынын сыртқа шығарыпты. Мұның бәрі баяндамада айтылған сөздер. Зощенкодан достарының көбісі теріс айналды. Бұл кітабымен ол адамдарға көмектескісі келді. Тәжірибесіне сүйене отырып, өз өмірін бақылауды үйретуге тырысты. Бұл кітабы уақытынан бұрын шыққанын түсінді, бірақ не істейтін еді, ол жүрегі дымкәс екенін кітапты аяқтамай жатып, жан тәсілім ететін бе, деп қатты қорықты. Оны жазушылар одағынан шығарды, жәрдемақыдан да қақты. Аудармашы және етікші болып жұмыс істеді. Кітаптар басқа да заттар сатты. Өзін артық санаса да отбасынан кетпеді. Лидия Чалова тұрмысқа шықты, бірақ жазушыға өмірінің соңына дейін көмектесті. Әрине мүмкіндігі болғанда, жалпы соңғы жылдары ол өмір сүрген жоқ, өлімді күтті. Бұл бөлмеге танымал тұлғалар жиі бас сұқты ма? Бұл бөлмеге негізінен ешкім келген жоқ. Бұл Михаил Михайловичтің өз қолымен тіккен жастығы. Тұруға шамасы жетпегендіктен жатып алып жазу ыңғайлы болу үшін осыны тікті. Күн шығардың алдында кітабы қалай аяқталады? Құдай қараған жердегі бұл естеліктер, бұл сезімдер. Сол жерде тыныш, жылы, жайлы болды. Сол жерде жұмыс істей алатын еді. Мен жарық дүниеге қалдырғанымның ішіндегі ең маңыздысы, біріншісі шуақты күн, екіншісі өнер мен ақыл парасат. Ал үшінші кезекте жемістерді атап өтуге болады. Піскен алмұрттар, қарбыздар және қауындар.